Бәріне сәлем, сіздермен Асел, менің парақшама қош келдіңіздер. Каналыма жазылмаған болсаңыздар, жазылып кетіңіздер, подписать деген батырманы басып. Және де осы видеоны соңына дейін қарап, лайк басып кетсеңіздер, алдын ала рахмет. Даусым бір түрлі болып шығып тұр, өйткені тамағым ауырып жатыр. Сол себептен сондай болып қалды. Әлі жазылмай жатыр кішкене тамағым. Содан кейін видеоларымда кештеу шығып жатыр, кішкене уақытым да болмай жатыр. Қазір жаңа жылдың алдындағы видеоларды енді монтаждап жатырмын. Мына жерде мен 21 желтоқсан күні балконды толықтай жинап тастайын дедім жаңа жылға. Таза болып тұрсын деп, сонымен коробкалардың бәрін ақтарып, ішінде не бар, керек емес заттардың бәрін шығарып жатырмын. Расхламление жасайын дедім, сөйтсем бұл жерде банкалар бар екен. Бір коробка банка шықты, содан кейін тағы бір екінші коробкаға дайындадым банкаларды. Одан кейін стиралканың коробканың ішінде де мөңки ремонт жасағаннан қалған нелер, краска бояйтын, киісті мынау бәрін соған сап тастадым. Мен оған тиіскен жоқпын, бірақ ішінде мусордың бәрін шығардым, астыларының бәрін көтеріп сыпырып алдым. Биыл банкаларды жабуға қол тимеді, одан кейін қымбат болды ма, содан кейін көп жасаған жоқпын. Былтыр көп жасап едім, биыл азырақ қана жасадым. Содан мен гранатовый соктың бутылкалары да көп жиналып қалды. Сонымен қияр, мынау 2 литр, 3 литр дегендерді бөлек қойдым да, кофенің ыдыстары бар, томаттың ыдыстары бар, соның бәрін бөліп салдым. Кәдімгідей уақытым кетті осыған. Және де керек емес ұнның пакеттерін мен жинап қоятын, соның бәрін қойшы керек емес деп бәрін мусорға салдым. Дәу коробкаға бәріне мусордың бәрін соған салып отырдым. Содан кейін жеңіс келгенде шығарып тастайды деп. Содан кейін подоконниктің алдында, терезенің алдында да керек емес бықсық заттар бар екен. Содан кейін біз 2-ші этажда тұрамыз, үстіңгі этаждан түсетін мусорлар бар тағы да. Темекі тартқанның бәрі бізге түседі, енді оны қайсы тастайтын білмейміз, айтып жазсаң да ешкім жауап бермейді. 2-ші этаж болғаннан кейін сол темекі, кейбіреулер мусор тастайды, кейде түседі оның бәрі. Соның бәрін сыпырып жатырмын. Негізі осы үйдің маған балконы ұнайды, үлкен, кең. Керек емес заттардың бәрін шығарып тастаймыз, бірақ енді бізде зат көбейіп кеткен бе, сондай болып тұр. Балалардың нелері, самокаттары, велосипед, шана тұр. Содан кейін талакар болған, оны чатқа жазып едім, кімге керек деп бір әйел алып кетті, баласы келіп. Сонымен тегін бере салдым. Енді оны ойнамайды, кішкентай бала жоқ, енді бекер тұрғанша. Пластмас болғандықтан ол нетіп кетеді ғой. Кете ма? Жасыл талакар дейміз ғой, соны бердім. Мына жерде тұрған қызыл велосипедте шота қисайып тұр, енді бұны білмеймін, бұны тастай салу керек па, істегенде істеп тұр, бірақ сваркілеу керек дей ма, жеңіс сондай дейді қызыл. Бұны Алимханға Таразда алып бергенбіз. Сонымен енді Алидаға кішкене ғана отырды, сонымен қисайып қалды. Мінеки енді мына жерді дайындап сыпырып қойдым. Енді осы жерді жинаймын. Қазір енді қыс мезгілі болса да, мен киімдердің бәрін сол сушилкаға, далаға, балконға жаямын. Білмеймін, бір таза ауада таза болып иіс шығып тұра ма, сондай маған. Үйде жайсаң бір дұрыс кеппеген сияқты болып көрінеді. Қатып қалады, содан үйге кіргізем, содан үйде кебеді. Маған өзіме солай ұнайды. Сушилканы үйге кіргізгім келмейді. Далада таза ауада, таза ауаның лебімен кепкен ұнайды. Сіздерге қалай ұнайды? Үйде жаясыздар ма, әлде сыртта жаясыздар ма? Бұл балконның ең бұрышында, мен бара жатқан жерде қазан бар. Ол қазанға менің бұрынғы қазаным, ол қазанға мен неткен тамақтар сап қоямын. Афганис деген құс бар, солар кеп сол жерден жейді. Қоқым, нанның қоқымы, кейде вермишель, ет, сондайларды сап қоям, соны өздері жеп кетеді. Қазір анандай кішкентай құстар келсе, торғайларға бермейді, өздері ғана жейді. Күні бойы сол жерде жүреді. Тышып кетеді енді.
эгер жерге тастаганча обал кой деп сол казанды коюп койгом. Сонымен калган куткан нан сонун бәрін сол жерге салып коям. Сонымен кустар жейди сол жерден. Кыс мезгили, бирок кар жок, күн деген шайдай ашылып тур. Жып-жылы дала. Балалар үйдө болгон осы күнү. Сонымен сыпырып бәрін жыйнап алдым. Мына жерде ана клубника, малина алганда пластмасс сеткалар берет, оны да керек болот деп жыйнап койдум энди. Картошканы мынау салганга. Казыр картошкаларды балконга калдырсам, үсүп кетип жатыр. Сол себепти үйгө киргизип койдум. Үйдө энди көктеп кетпесе пияз бен картошка калганын бәрин холодильникте устаймын. Солай. Жаңа жылда тагы да менде бир адет, ол үйдөгү артык заттардан арылуу. Расхламление деп айтамыз. Жартысын чыгарып койдум. Жартысын беретиндерин де дайындап койдум. Тастайтындар көп болду, сонымен тастадым. Усак түйөктөр өтө көп болду. Және балалардын сынган оюнчуктары бар, кыйсайып калган, анау мынау карандаш бар, кичкентай болуп калган. Сонун бәрін мусорга жибердим. Енді бір кыймай турган заттар бар, енді билмейм оны. Балконга чыгарып койдум енді. Өтүк бар, фен бар, колдонбаган. Чайник истейди, бирок крышкасы истемей калган, сондайлар бар енді. Ана чайник истемей калса деп коюп койдум, енді көремиз. Балконда бір жыл турсун. Эгер кажет болуп жатса, колдонамыз, башка жака көчүп кетпесек деп. Орап коробкага салып, скотчтап салып койдум бәрин. Және де жаңа жылдык корпоратив бар. Оған кийим алдым. Оны содан кийин көрсөтөмүн. Және балалардын утренниктери бар садикте. Оған барамын. Алимхан осы жолы Человек-паук болуп кийинем деп айтты. Ал Алида болса топтарында восточный танец билейт деп соган кийим алдык. Солай, башка кийим алмадык. Және де подаркаларының бәрі бірдей болат деп айтты апайлары. Бәрінде бір банан, содан кейін киндер сюрприз, барни, содан кейін чупа-чупс бар. Сонда и бір мандарин болат. Бәрінікі бірдей болат деді. Сол списокпен ғана алыңыздар деп айтты. Соны алып қойдық. Сонымен балконның бәрін толықтай жинап болдым. Уақытым көп кетті. 1,5 сағаттай жинадым ба, 1 сағаттай ма, сондай. Видеода тез сияқты көрінеді, бірақ кәдімгідей уақыт алды. Сонымен бұл видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналымды қолдап кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау саламат болыңыздар.